Mereke tayap kaldı. Maral, jaña jıldık dastırhanıñızğa as kanday as koyasız, tätti tağamdardan kaysın koyam dep oylandıñız mı? Әрине, bir ay burun dayındıkta bastadıq. As mäzirine keletin bolsaq, әлі ойланған жоқпын. Жақсы, енді мәзіріңіз дайын болады, бірақ жаңа жыл келді екен деп, әр нәрсені жей беруге де болмайды екен. Аспаздардың да кеңесіне құлақ асқан жөн екен. Аспаз айтса, әрине, менің де тыңдағым келіп тұр. Сюжетті көрейік. Санаулы күннен соң барлық отбасы жаңа жылдық дастархан басына жиналмақ. Әр үйдің мәзірі әр түрлі десек те, мерекелік тәттінің түр түрі дастарханға қойылары анық. Бірақ ауыр тағамдарға алдымен асқазанды дайындап алған дұрыс. Жаңа жылдық дастарханға аш құрсақ отырған дұрыс емес негізі. Оның алдында бір сағат, бір жарым сағат бұрын жаңағы жүрек жалғау дейді ғой, азғана тамақтанып сөйтіп ашықпау жағдайын ойлау керек. Егер аш құрсақ дастарханға отырса, тамақты көп жеп қою мүмкін. Жаңа жылды қарсы алатын күні көпшілігіміз дастархан қамына ғана мән беретініміз белгілі. Алайда бұл тек үстел басында өткізетін мейрам емес. Асқазанға ауырлық түсірмес түрлі отбасылық шоу бағдарламаларды да дайындап қойған жөн екен. Жаңа жыл деген ол көбінесе эмоция ғой, жақсы эмоция. Біз өзіміздің жанұямызбен жақсы көңіл күйде отырып, жақсы араласып деген сияқты. Сондықтан тек қана дастархан басында отыра бермей, бір рет тамағымызды жеп, жүріп, кішкене ойын ойнап, шоу программа дейді ғой, семейный жанұямызбен шоу программа жасаңыз сондай жақсы болады. Мерекеде жұрттың бәрі үйде отырмайды әрине. Қонаққа барат, мейрамханадан ас ішет. Мамандар тағамды сырттан тапсырыс бергенде де алдымен ас қазанды ойлаған абзал дейді. Бізде әр түрлі организмге пайдалы шөптерден түрлі салаттар жасалынады. Соларды өздері қайсысын қалай соны таңдап алады. Содан кейін бес бармақ немесе жаңағы бұқтырылған сиыр етін алады бірінші ыстық тағамға, ал екінші ыстық тағамға жаңағы балықтардан қосылған микспен жаңағы балық стейкін алады. Ас адамның арқауы деген бар. Сол себепті бірер күндік мерекеде тамақтың да пайдалы тұсына мән беріңіз. Мамандар асты мөлшермен, ал суды көбірек ішіп, қозғалыста болу маңызды дейді. Мөлдір Молдағали, Руслан Әлиев, 24 KZ.